Бельгияда ұзаққа созылған сот процесі аяқталды. 3 жыл бұрын басталған болатын. Тамақты тоя жемегеннен қайтыс болған 7 айлық баланың анасы мен әкесі 6 айға ғана сотталды. Оқиғаның жай-жапсарын тілшіміз айтсын. Кішкентай Лукастың аштықтан қайтыс болғаны көптеген бельгиялықты дүрсілкіндірді. Бельгиялық Дендермонды қалалық судьясының айтуынша, нәрестенің салмағы 4 келіден сәл ғана асқан. Туғаннан кейін анасының сүті азайып, жұбайлар баласына лактоза қосылған жануарлар сүтін бере алмаймыз деп шешкен. Олар балаға шөп өнімдерінің сүйік қоспасын ғана беріп, тамақтандырған. Бірақ жергілікті журналистердің айтуынша, дәрігерлер баланың сиыр не ешкі сүтіне аллергиясы бар деген диагноз қойған емес. Лукас аштықтан зардап шеккен анық, оның ішкі ағзалары екесе қысқарып қалған. Баланың денесінде және ішкі ағзаларында шын мәнінде ешбір май жоқ болып шыққан. Нәресте дұрыс тамақтандырылмаған, нәтижесінде аштықтан қайтыс болды. 2014 жылдың 6 маусымында ата-анасы оны жақын аурухананың төтенше бөлімшесіне апарғанда мамандар баланы құтқарып қалар еді. Сотталғандардың адвокаты Карин Ван Мервен, Лукастың ата-анасы оның аштықтан зардап шегетінін біраз уақытқа дейін сезбей жүрген дейді. Нәрестенің жағдайы әбден нашарланған кезде ғана, олар гомеопатия саласындағы дәрігерге көрсетпек болады. Ата-анасы баланың жағдайы нашарлап кеткенін кеш түсінді. Ауруханаға келе жатқанда тәртіп сақшыларын кездестіріп, полицейлер нәрестені жедел түрде аурухананың төтенше бөліміне жеткізген. Лукастың әке-шешесі жағдай бұлай болады деп ойламаған. Дәрігерлердің медициналық көмекті барынша жасағанына қарамастан, жетәлік Лукас ауруханада қайтыс болды. Бірақ сот дұрыс тамақ бермеген ата-ананы 6 айға ғана бас бостандығынан айыру туралы шешім шығарды. Бельгиялықтардың көбі бұл шешімді тым жеңіл деп санап отыр. Жанат Ернішов, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Бельгия.